Сіздерге 100 переводты, Каспиге түскен 100 переводты қалай көруге болатынын Телеграм арқылы көрсетемін. Ол үшін Каспийдің Мой банкке барасыз. Мой банктың ішінде Каспий Голдқа барасыз. Осы жерде «Выписка» деген жерге барасыз. Бізге соңғы март, январь, февраль, март, 3 айдағы выписка керек болады. Сол 3 айдағы выписканы жібереміз. Сол кезде қанша перевод болғанын бізге шығарып береді. Скачать PDF. Осы выписканы сақтап аламыз да, соны Телеграм ботқа салсақ, 3 айда қанша перевод болғанын сізге автоматически есептеп береді. Телеграм ботқа саламыз. Осы жерге 100 перевод, 100 перевод деп тересіз. Не, «Проверка от Казанцова» дегенге, ботқа жібересіз. Мінекей, сізде январь, февраль, март, апрель, уже апрельде 14 аударым. Январь, февраль, мартта қанша аударым болғанын сізге автоматически өзі есептеп береді. Видеом сіздерге пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналымды қолдап кетіңіздер. Рахмет.